Атырауда балабақшада бүлдіршінге қол көтеру дерегі бойынша тергеу жүріп жатыр. Екі жасар бөбектің бөбекжайға барғанына 4 күн болыпты. Анасы мектепке дейінгі мекемеге жуырда музыкант болып жұмысқа кірген. Түскі демалыс кезінде қызын көруге барып, бетіндегі көгергенді байқаған. Сұраған кезде тәрбиешінің көмекшісі кереуеттен құлап қалғанын айтыпты. Бірақ бірнеше күннен соң қызымның денсаулығындағы өзгерісті байқап, видеоны қарап, қатты ренжідім, дейді анасы. Видеоны қарадым, көрдім, мен вообще айтатын сөзім болмады. Ана видеоларды көргенде даже бір қасық бала өзіңе тамақ шалмайды менікі. Бір қасығын аузына салады да тартып алып кетеді тарелканы. Оның да видеосы бар. Ол бала ғой, біз аманат етіп отқан. Түнге дейін құсады, температура болады балада. 290 орындық Жанбота балабақшасы мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде былтыр пайдалануға берілген. Тәрбиеленушілердің барлығы мемлекеттік тапсырыс бойынша жолдамамен келген. Балабақша басшысының айтуынша, тәрбиешінің көмекшісі де баласы соққа алған музыкантта өз еркімен жұмыстан кеткен. Осы жағдайға байланысты тікелей қатысы бар қызметкерлер мен қызметтік тексеріс жүргізілуде. Және болашақта бұндай жағдай болдырмау мақсатында ұжыммен профилактикалық жұмыс жүргізілетінін хабарлаймыз. Қазіргі таңда қылмыстық кодексінің 140-шы бабы 2-ші бөлігімен тергеу амалдары жүргізілуде. Қазір кешенді тергеу амалдары басталды, сот медициналық сараптама тағайындалды. Оқиғаның куәгерлері мен қатысушыларынан жан-жақты жауаптар алынуда. Полицейлер балабақшадағы барлық бейнебақылау камераларын қарап, бұған дейін мұндай жағдай болған-болмағанын анықтап жатыр.